ұлттық қауіпсіздік комитетінің бұрынғы басшысы кәрім мәсімов қылмыстық кодекстің бес бабы бойынша тергеліп жатыр атап айтқан кезде пара алу лауазымдық өкілеттігін асыра пайдалану мемлекетке опасыздық жасау билікті күшпен басып алу және қылмыстық жолмен алынған ақша немесе өзге де мүлікті заңдастыру бұл баптардың барлығы ауыр қылмыс болып табылады сәйкесінше тағайындалатын жаза мөлшері де көп айта кетсек кәрім мәсімов қазір тергеу изоляторында отыр оның қамауда ұстау мерзімі 6 сәуірге дейін ұзартылған еді